Барлығыңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай творожный пирог пісіреміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Сіздермен Алтынгүл. Қамырын жасау үшін жұмсақ сармайға қантты қосып миксерлейміз. Оған жұмыртқамызды қосып, тағы да миксерлейтін боламыз. Енді ұнымызға разрыхлитель қосып араластырып, ұнымызды аз-аздан қоса отыра жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді формамызға салып шайып шығамыз. Менің формамның диаметрі 24 см. Енді начинкасын дайындаймыз. Творогымызға барлық құрамдарды қосамыз. Секер, жұмыртқа, қаймағымызды салып, барлығын жақсылап блендермен араластырамыз. Егер сіздерде блендер жоқ болса, миксермен де араластыруға болады. Дайын болған начинкамызды формамызға құямыз. Бетіне мен әсемдік үшін қарақаттар саламын. Кез келген жеміс-жидектерді қоссаңыздар болады. Бұл міндетті емес, салмай-ақ қойсаңыздар да болады. Енді пирогымызды 180 градуста 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Міне біздің пирогымыз пісті. Бірден формадан алмайсыздар. Бөлме температурасында суытып, содан соң кесуге кеңес беремін. Ыстық кезінде кесетін болса, начинкасы ағып кетуі мүмкін. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Ас болсын. Егер видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, лайк қойып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.